Қаржы секторын тұрақтандыру, жекешелендірумен үнемдеу саясаты. Елбасы жолдауын Еврей университеті талқылауда. Зеев Левин Орталық Азия бойынша сарапшы. Оның айтуынша, президент көтерген бастамалар елді біріктіріп, жаңа жетістіктерге бастайды. Сондай-ақ, бұл құжаттың маңыздылығы әлемдік экономикалық проблемаларда еңсеруге де сеп болмақ. Нұрсұлтан Назарбаев жолдауында елдің дамуына тікелей әсер ететін бірнеше факторды атап өтті. Экономикалық және әлеуметтік тұрғыдан. Ол ешқандай қиындыққа қарамай медицина мен білім саласы қарқынды дамитынын айтты. Осы қадамдардың барлығы жұртшылықтың жұдырық болып жұмылып, кез келген қиындықтан өтуіне көмек болады деп ойлаймын.